бастайық. Не деді? Кімде кім бір ізгі істі бастайтын болса, және ол ертеңгі жалғасын табатын болса, ол менің бір сүннетімді жаңартқанмен тең деп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам айтып кеткен екен. Біз де сондай бір ізгі істі бастап, ерте сол жалғасын тапса екен деп бастаған ниетіміз, ертеңгі сол ақыретке ен жалғасса екен деп Алладан тілейміз. Міне, сондай бүгінгі отбасымыз, Алмагүл апайымыз ортамызда, келіңіз берірек. Міне, Алланың қалауымен осыншама ауылдың тұрғындарын барлығы... Жа, 81-ші жылғы мен туылған мен түлектердің барлығы не істеп, мен сізге Алла разылығы үшін деп үй сыйлап отырмыз. Бұл үй негізінде Алланың сізге берген сыйы. Бұл біздің ақшамыз емес, біздің тапқан дүниеміз емес. Бұл Алла Тағала бізге берді, біз одан сізге үлестірдік. Сондықтан да бұл үйде тек қана жақсылық болсын, қуаныш болсын. Қазақта сөз бар. Нан жерге түссе өлдім дейді, бидай жерге түссе өндім дейді. Тек қана үйіңізде бұдан кейін бидай түсіп, бидайдан жақсы